қадірлі аналар, қыз келіншектер, арулар, барлықтарыңызды халықаралық 8 наурыз мерекесіменен шын жүрегіменен, шын ниетіменен, бар көңілімменен құттықтаймын. Бүгін бұл ерекше мереке, көктем дейміз. Бұл махаббат мерекесі деп айтқым келіп тұр. Сіздердің мерекелеріңіз құтты болсын. Денсаулық, бақыт, көзден нұр, ежеден күлкі көтпесін, барлық жақсылық мойындарыңызға, бастарыңызға келе берсін. Сіздердің көктемгі мерекелеріңіз құтты болсын. Жалпы 8 наурыз ғана емес, жалпы күллі көктем осы қыздардың мерекесі десек артық болмайды. Осы көктем гүліндей жайнап аман болыңыздар. Әйел деген өмір. Әйелсіз өмір болуы мүмкін емес. Сондықтан да әйелді біз әрқашан алақанда ұстайтынымыз содан. Әйел адамды мен бір сөзбен ағашқа теңер едім. Қайың жапырақ жаяды, өседі, көбейеді, ол бүршік жарады. Қыздар деген неткен есім тымыстық, ат естілсе кең аламыз тынысты. Сол қыздарды еркелетіп жүріп ақ, тындырамыз талай-талай жұмыста. Әйел деген ол біріншіден жүрек, екіншіден бұл сезім, үшіншіден сыйластық, мейірбандық. Біз сіздерді сүйеміз.